Нөмірі 711 есепте былай дейді. Тапсырманы шебер 45 минутта, оның үйренушісі 1 сағат 30 минутта орындайды. 1 сағат 30 минут дегеніміз минутқа айналдыратын болсақ 1 сағат 60 минут, 30 минутты қоссақ 90 минут. Е? Сонан соң тапсырманың қалған бөлігін шебер үйренушісімен бірлесіп орындады. Е? Басында ол алғашқыда 15 минут өз орындады, сонан соң бірлесіп орындады. Енді біз былай жасайық. Басында бірінші екеуінің де шебердің де тапсырманы да орындау жылдамдықтарын тауып алайық. Тапсырманы бір бүтін деп қарастыратын болсақ, бірді бөлеміз 45-ке. Демек, шебер 1 минутта тапсырманың 45-тен бір бөлігін орындайды. Бірді бөлеміз 90-ға. Оның үйренушісі тапсырманың 90-нан бір бөлігін орындайды 1 минуттың ішінде. Ал енді екеуі қосылып 1 минуттың ішінде олар қанша бөлігін орындайтын еді? 45-тен 1. 45-тен 1 қосылған 90-нан 1 тең болады. 90-нан ортақ бөлім берем. 90-ды 45-ке бөлсем 2, 90-ға бөлсем 1. Сонда 2 қосылған 1 ол 90-нан 3 болады. 90 мен 3-ке қысқаратын болса, бұл 30-дан 1. Екеуі қосылып 1 минутта тапсырманың 30-дан 1 бөлігін орындайды екен. Бірақ олар бірден ол тапсырманың екеуі бірден орындаған жоқ. Басында шебер жалғыз өзі тапсырма 15 минут орындады. 15-ті көбейтемін 45-тен 1-ге. Неге 45-тен 1-ге? Өйткені ол 1 минутта тапсырманың 45-тен 1 бөлігін орындайды. Бұл 1 минутта орындалатын жұмыс. Ал ол 15 минут орындады. Міне екеуі қысқаратын болса, бізде 3-тен 1 бөлігін шебер сөзбен жазамын. Шебер 15 минутта орындады. Енді барлық тапсырма 3 бөлікке бөлінсе, 1 бөлігі орындалса, онда қанша бөлігі қалды? 3-тен 2 бөлігі қалды. Сол қалған 3-тен 2 бөлікті екеуі бірлесіп орындайды. Демек, біз 1-ді 30-дан 1-ге бөлетін едік, ол кезде 1 бүтін жұмыс болатын. Ал бізде енді жұмыстың 3-тен 2 бөлігі қалды. Сондықтан 3-тен 2-ні бөлеміз 30-дан 1-ге. Бұл тең болады. 3-тен 2 көбейтілген 1-ден 30 деп алым мен бөлімін алмастырып жазам. Мына екеуі қысқарса, мына жер 10 болады да, мына жер 20 минут. Сонда басында шебер жалғыз өзі 15 минут жұмыс істеді да, қасына үйренушісі көмекке келген соң екеуі қосылып қалған жұмысты 20 минутта аяқтады. Сонда барлығы тапсырма неше минутта орындалды? Бізге енді бізден сұрап тұр, бәрібір біреу адам орындай ма, екі адам жартылай қосылып орындай ма деп. Сонда 15 қосылған 20, ең бастысы тапсырма неше минутта толық орындалды деген сұрақ болып тұр. 709-шы есепке ұқсас сол жерайы. 35 минутта тапсырма орындалды. Бұл бізде міне Б жауабы. Б жауабы 35 минутта тапсырма орындалды.